Hello dear learners, today we will learn new SEM, communication, location of items. Саламатсыңар балалар, бүгін біз жаңа тақырып өтеміз, заттардың орналасуын білдіретін сөздер. Let's watch a video. Basic prepositions of place in English. Behind. Артында. Behind. In front of. Алдында. In front of. Next to. Жанында. Next to. Between. Ортасында. Between. Near. Жанында. Near. Above. Жоғарысында. Above. Below. Төменде. Below. In. Ішінде. In. On. Үстінде. On. The ball is behind the box. Доп қорапшаның артында. The ball is in front of the box. Доп қорапшаның алдында. The ball is next to the box. Доп қорапшаның жанында. The ball is between the boxes. Доп қорапшаларының ортасында. The ball is near the box. Доп қорапшаның жанында. The ball is above the box. Доп қорапшаның жоғарысында. The ball is below the box. Доп қорапшаның төменде. The ball is in the box. Доп қорапшаның ішінде. The ball is on the box. Доп қорапшаның үстінде. Behind, in front of, next to, between, near, above, below, in, on. Okay, now prepositions of places, яғни заттардың орналасуын білдіретін сөздер. Бұл сөздерді жаңа сөздік ретінде дәптерге, яғни сөздік дәптерге жазып аламыз. In, ішінде, on, үстінде. Under, астында, in front of, алдында, behind, артында, next to, жанында, above, жоғарысында, below, астында, яғни төменде, between, ортасында, on the left, сол жағында, opposite, бір-біріне қарама-қарсы, on the right, оң жағында. Өзімізге түсінікті қылып, сөздікке жазып аламыз. Now, find the things and match the things with its picture. Яғни, бірінші жаттығуда сөздерді суретте берілген сандармен сәйкестендіреміз. Мысалы, бірінші жаттығуда ruler, сызғыш, dictionary, сөздік кітап, scissors, қайшы, sellotape, яғни, scotch, glue stick, clay, calendar, календар. Осы сөздерді суретте берілген заттармен сәйкестендіреміз. Бұл сендерге сынып жұмысы ретіндегі алғашқы тапсырма. Now, exercise 2. Complete a sentence, then listen and check. Яғни, біздің жерде сөйлемдер берілген, сөйлемдерде заттарды орналастыруларын керек. Мына суретке қарай отырып, заттардың қай заттан қай жерде тұрғанын табамыз. Мысалға, біріншінде the is on the his desk. Яғни, зат оның үстелінің үстінде. Қандай зат үстелінің үстінде тұр? Ruler and dictionary. Яғни, сызғыш пен кітап үстелінің үстінде тұр. Я? Енді біз мына жерге бірінші сөйлемге the ruler is on his desk. Яғни, сызғыш оның үстелінің үстінде. Екінші, is in her bag, яғни оның сумкесінің ішінде, дейді. Сумкесінің ішінде қандай зат бар? Calculator.
calculator. Yeah, calculator bar. Yani the calculator is in her bag. Дәл осылай сөйлемдерді толықтырып, өзіміз дәптерге жазамыз. Бұл да сынып жұмысы ретіндегі тапсырма. Now, look at this exercise 5 is a dialogue. Яғни бұл жерде диалог берілген заттарды біреуден сұрай тұру, яғни бере тұршы деген нәрсе бар. Я? Мен сенен мына затты ала тұрсам болады ма? Тікімде қайшы бар? Маған қайшы бере тұрындашы деген сияқты сыныпта біз көптеген диалогтар болатын. Дәл сондай диалог алғышынша кімнен қандай зат қалай сұраймыз. Okay, Sue and John. Sue мен Джонның арасында диалогты оқиымыз. Have you got some scissors, John? No, sorry, I haven't. Try Max, I think he's got some. Hi Max, have you got some scissors? Yes. Can I borrow them, please? Yes, go ahead. Where are they? They are on my desk. Thanks. Яғни бұл жерде Сью барып Джоннан қайшы сұрайды. Сонда Джон айтады, менде жоқ, Макстен сұрап көр дейді, ол да болу керек дейді. Сонда Макстен барып сұрайды. Макс, я, бар дейді, мен сенен алып тұрсам ба олама дейді Сью. Е, әрине, олар қай жерде тұр, олар менің үстелім үстінде. Рахмет дейді Сью. Дәл осылай, үйде... На сөздерді қолдана отырып, өзіміз бір баламен диалог құрамыз, я? Өздерін екі адам ретінде сөйлескен сияқты болып, диалог құрсандар болады. Бірақ бұл жерде қайшының орнына басқа нәрсе сұрап жатқан сияқты қылып, диалог құрастырамыз. Мысалы, have you got a sum? Сенде бар ма деген сұрақ, я? Can I borrow it? Алла тұрсам болады ма? Where is it? Ол қай жерде тұр? I think he, немесе she, has got one. Менің ойымша, кім ода бар деген сұрақ. Yeah? If it's there on, яғни заттарының орналасқан жерлерін айтасындар. Yes, go ahead, yeah, әрине ала бер деген сөз. Мына сөздерді қолданамыз. Have you got, бар ма? Can I borrow it? Ала тұрсам бола ма? Where is it? Қайда тұр? Кімде бар? Менің ойымша, ода бар. It's there, ол ан жерде, мін жерде деген сияқты орналасуын айтасындар. Yes, go ahead, yeah, әрине ала бер деген сөздерді қолданып, үйден диалог жасаймыз. Okay, good luck in doing your homework. Make a dialogue. Good luck. See you soon. Goodbye.